Саламатсыздар ма, құрметті тыңдаушылар. Пәні бастауыш мектептегі тәрбие жұмысының теориясы мен әдістемесі дәріс тақырыбы оқушылардың ата-аналар мен педагогикалық өзара іс-әрекет технологиясы. Дәріс жоспары: мұғалім отбасы мен мектептегі ынтымақтастықты қалыптастырушы. Екінші, сыныпта ата-аналар кеңесіне педагогикалық басшылық жасау әдістемесі. Балалар тәрбиесіндегі әріптестік, ата-аналармен жұмыс жасау принциптері және де отбасылармен жеке жұмыс жасауға дайындық әдістемесі. Мектептегі тәрбие жұмысының нәтижелілігінің бұрышы ата-аналармен қоғамдастық пен мектептің бірлескен әрекетінде екені еш уақытта күмән туғызбайды. Бала тәрбиесі мен дамуындағы басты рөл атқарушы ол ата-ана болып табылады. Тәрбие алдын ала жасалған арнаулы жоспар бойынша мақсатты бағыттала және ұйымдастырыла жүргізіледі. Бала өмірінің басым бөлігі отбасында өтеді. Отбасы адамзат бесігін тербеткен ұя болса, баланың бас ұстазы ол ата-ана болып табылады. Сондықтан бала мектеп табалдырығын аттағанға дейін оның алғашқы ұстазы ата-анасы. Отбасы мектеппен бірлесіп, оқу-тәрбие үрдісінің не басты, не табыссыз болуын анықтайтын тәрбиелеуші ортаның факторларының маңызды кешенін туғызады. Мектеппен отбасының ынтымақтастығы жүзеге асыруда сынып жетекшісі негізгі рөл атқарады. Сынып жетекшісінің ата-аналармен жұмыс істеу қажеттілігіне тоқтала кетсек, баланың өмірін ұйымдастыруда оның тәрбиесіне қатысты мәселелерді шешуді ортақ көзқарастың болуы. Баланың отбасымен мектеп жағдайындағы дамуын және әлеуметтенуін тиімді ұйымдастыру мақсатында тәрбиенің бірыңғай ұстанымдарын қоюы, баланың әлеуметтік педагогикалық және психологиялық даму жағдайын ескере отыра тәрбиенің мақсаты және міндеттерін дұрыс анықтау, оларды жүзеге асыру. Баланың жан-жақты үйлесімді дамуына тәрбиелік ықпалды тиімді және нәтижелі ұйымдастыру. Келесі, балаға мектеп пен мектептен тыс тәрбие мекемелерінің ата-аналар мен жұртшылықтың педагогикалық қолдауын ұйымдастыру. Баланы әртүрлі ортада, әртүрлі жағдайда жан-жақты жақсы танып білу, балаға ықпал етудің жалпы тәсілі мен техникасын ойластыруда әртүрлі өмір жағдайында оның тұлғасына әсер етуді күш-жігерді біріктіру. Және де сынып жетекшісі оқушыларға және ата-аналардың жағымды көңіл күйін өзара жағымды түсінік пен ынтымақтастық қарым-қатынасын орнатуы. Ата-аналармен жүргізілетін жұмыстағы сынып жетекшісінің негізгі міндеті. Ең бірінші, ата-аналармен тұрақты байланыс орнату, ондағы мақсат отбасының әлеуметтік тұрмыстық жағдайын анықтау, отбасы мүшелерінің өзара қарым-қатынасы, мәдениет деңгейі, отбасының жеке басы ықпалын, ата-ананың педагогикалық білім дәрежесін жай-күйін анықтап, кеңес беріп, оларды бала тәрбиесіне ортақтастыруды көздейді. Келесі, отбасы мен мектептің балаға қоятын талаптарының бірлігі қамтамасыз ету. Ата-аналар ұжымын құру. Ата-аналардың педагогикалық білім дәрежесі мен мәдениетін үнемі арттырып отыру. Ата-аналармен жүргізілетін жұмыстағы сынып жетекшісінің негізгі міндеттері: ата-аналармен тұрақты байланыс орнату, отбасы мен мектептің балаға қоятын талаптарының бірлігін қамтамасыз ету, ата-аналар ұжымын құру, ата-аналардың педагогикалық білім дәрежесі мен мәдениетін үнемі арттырып отыру. Сынып жетекшісі жоғарыда аталған міндеттеріне сай 5 қызметті атқаруы керек. Ата-аналарды сыныптағы оқу-тәрбие үрдісінің мазмұнымен және әдістемесімен таныстыру, ата-аналармен педагогикалық және психологиялық ағарту жұмыстарын ұйымдастыру, ата-аналарды балалармен бірге әрекетке қатыстыру, отбасы тәрбиесіне қатысты ата-аналарға педагогикалық, психологиялық кеңес беру, ата-аналар белсенділерімен жұмыс және ата-аналардың әртүрлі қоғамдық ұйымдарымен жұртшылықпен өзара әрекеттесуі.
Атаналар мен өз балаларының жан дүниесін жақсы түсінуі, оларға отбасында дұрыста тиімді тәрбиелік орта тудыру үшін бала тәрбиесіне қатысты білім және біліктерін одайы көтеріп отыру қажеттілігін өздері түсінуі тиіс. Ата-аналармен жеке кездесу. Сынып жетекшілерінің мұғалімдердің ата-анамен жеке кездесуі мектеп өмірінде дәстүрге айналды. Оқушылардың отбасыларын аралау, ата-аналарды шақыру арқылы сынып жетекшілері олармен кездесе алады. Ата-аналар жиналысы. Ата-аналар жиналысын дұрыс ұйымдастырылып өткізілуіне ата-аналар комитеті мен ата-аналар белсенділері және мектеп басшылары, сынып жетекшілері бірдей жауап береді. Ата-аналар кеңесі, ата-аналар жұртшылығының тұрақты органы, ата-аналар комитеті. Ол мектеп ұжымымен бірге жұртшылықтың көмегін пайдалана отырып, оқу, тәрбие және шаруашылық жұмыстарын жақсартудың шараларын жасайды. Оларды іске асырудың барлық мүмкіншіліктерін қарастырып отырады. Ата-аналар белсенділерімен жұмыс, яғни ата-аналар белсенділері мектептің барлық жұмысына қатысады, ата-аналармен қатынас жасайды, пікір алысады, оларға көмек көрсетеді, ата-аналар конференцияларын, жиналыстарын, оқушылардың үйірме жұмыстарын өткізуге көмектеседі, еңбек тәрбиесін қоғамдық пайдалы жұмысты және өнімді еңбекті ұйымдастыруды өз үлесін қосады. Ата-аналар үшін әңгімелер мен дәрістер, яғни педагогикалық және тақырыптарға сай ата-аналарға түрлі әңгімелер және дәрістер өткізіледі. Конференция өткізу, отбасы тәрбиесінің басты мәселелері жайлы пікір алысу негізінде басқа да сыныптардың қатыстыру барысында ата-аналармен конференциялар өткізіледі. Мектеп пен отбасылық өзара қатынастың нәтижелі болуы көбінесе педагогикалық тұрғыдан дұрыс таңдалған қарым-қатынас пен өзара әрекет формасына байланысты. Мектеп пен отбасылық өзара қатынастың нәтижелі болуы міндетті түрде 5 жағдайға байланысты. Барлық оқушыларға қатысты жағымды қарым-қатынастың болуы, мұғалімдердің ата-ана тарапынан болатын кеңестеріне өте мұқият назар аударуы, оқушы тұлғасына пайда болған жағымсыз құбылыстың себебін бірлесіп анықтау, талдау және оны жоюдың тәсілін бірге қарастыру. Оқушы тұлғасына немесе сынып ұжымына нәтижелі әсер етудің формалары мен тәрбиелік әдістерін бірлесе табу. Мұғалімдердің ата-аналармен қарым-қатынасында педагогикалық тактыны, этиканың, сөйлесу әдебиетінің қатаң сақталуы. Сынып жетекшісінің ата-аналармен жүргізетін жұмысының әдістері: ашық сабақтағы қатыстыруды ұйымдастыру, рольдік ойындар әдісі, оқушының үйіне бару арқылы тікелей байланыс әдісі және де хат арқылы байланыс әдісі. Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.